2050 жылға қарай әлем халқы 10 миллиардқа жуықтау мүмкін болтыста экологиялық ахуал ақсап, энергия тапшылығы артады. Қазір ғалымдар зияны жоқ, таза қуат көзін өндіру керек деп отыр. Энергияға қатысты алдағы 15 жылда қабылданатын шешімдер мәселенің түбегейлі шешілуіне сеп болу мүмкін. 2050 жылға қарай бүкіл әлем жұртының 80% қалаларға көшуі мүмкін деген ақпарат бар. Бұл үлкен экологиялық апат тудырады дейді мамандар. Сол үшін қазір дүйім жұрт жасыл энергияға көшуді көздеп отыр. Жылу электр станцияларына шығатын улы газдар ауаны ластап жатыр. Тіпті жаһандық жылынуға да метанды газдердің әсері бар дейді ғалымдар. Сол үшін қазір бүкіл әлем желден энергия алуға бетбұрыс жасады. Жел энергиясын біз әртүрлі генераторлар арқылы аламыз. Қазір көптеген елдер өздерінің генераторларын жасап жатыр. Олардың пішіндері әртүрлі, және жұмыс істеу принципі де әртүрлі. Және бізде Қазақстанда жасалған инновациялар бар. Олардың лобстары қисайып тұрады. Кәдімгі генераторларға қарағанда ол 2 есе көп электр қуатын жасай алады. Болашақта осындай ұшақтармен әлемді аралауымыз әбден мүмкін. Бұны швейцариялық өнертапқыштар ойлап тапқан. Толықтай күннен энергия алады. Ал мына көлік өздеріңіз байқағандай сәуледен қуат жинайтын панельдермен жабдықталған. Қазір көпшілік осындай электрокарларға көшіп жатыр, себебі жанармаймен жүйткейтін темір тұлпарлардың қоршаған ортаға тигізер зияны өте көп. Мен үшін жасыл энергияның болашағы үлкен. Оның ішінде күн энергиясын айтсақ болады. Үлкен-үлкен брендтер өздерінің күртешелерін шығаруда. Олар, яғни, серуен кезінде өздеріңіз қол сағаттарыңызды немесе гаджеттеріңізді қуаттап алсаңыздар болады. Және одан бөлек, мысалы, үйлерде қолданылатын плиткалар күннен энергия алады. Олар, яғни, шатырға қойылады да, кейін одан энергия алып, толығымен осы үйді қамтамасыз етуге арналған энергияны шығара алады. Күнделікті өмірде көретін прожекторлер, яғни осы бізді қаламызды жарықтандыруға көмегін тигізеді. Солардың барлығы осы бізде күн энергиясынан қуатын алады. Қазір бүкіл әлем тіршілік нәрі арқылы энергия өндіруді жолға қойған. Мына алдымызда тұрған гидрокибернетикалық турбиналар деп аталатын қондырғы. Оны судың астына қояды, сол арқылы тиімді әрі арзан жолмен қуат көзін өндіруге болады. Жалпы жасыл энергияның адамзат баласы үшін берері көп, тек оны тиімді пайдалана білген дұрыс. Сүндет Оралбек, Бағлан Жанғозин, Астана Таймс.